Алматыда бұрын көз көріп, құлақ естімеген ерекше той болды. Амангелді Еренғайып деген азамат қажылыққа 100 рет барғанын Ұлан Асыр думанды той қылып атап өтті. Тойыңызға қанша қаржы кетті? Қаражаты бар адамға барсын. Жол барысында арқасынан сипалап көрдім. Крокодилдің үстіне мініп көрдім, пілдің үстіне мініп көрдім. Тіпті маған ақалтекемен мініп шық деген. Мен айттым оны сұңқар деп отырсыз, сұңқар ұстап шығайын, қазаққа киіммен. Қажыны көрсең батасын алып қал деген, осы маған қасиетті жерге 100 баруды нәсіп етті. Бұл кісілерге де 100 рет Мекке Мәдинаны зиярат қылу нәсіп еткесін. Әмин, Алла. Айтқаныңыз келсін аға. Ассалаумағалейкум, Асылтас ТВ YouTube арнасының бүгінгі қонағы Мекке мен Мәдинеге 100 мәрте сапарлап қайтқан 100 дүркін қажы, бүгінгінің хайп-мені Амангелді Еренғайыпұлы. Аға, қош келдіңіз. Уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Енді әңгімеміздің басына аға, өзіңіздің атыңызға да әлеуметтік желіде көптеген сұрақтар, пікірлер жазылып жатқан шығар. Сіз берген осы Алматыдағы той туралы бастасақ. Той қалай өтті аға, той жасау идеясын сізге кім ұсынды? Мүмкін өзіңіз көптен бері осындай елге той беруді ойлап жүрдіңіз бе? Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи вахдаху, вассалату вассаламу аля мән ла набия бағдаху амма бағд. Мынау Аллаға шүкір, Алла тағала мені осы қасиетті Мекке Мәдинаға 100 рет шақырды. Енді 98-ші сапарда осы қасиет қадыр түніне тура келді. Сол кезде бір ой келді. Енді екі рет баруды Алла нәсіп етсе 100 болады. Сонда неге мен 100 Алла мені 100 рет шақырған кезде неге бір Аллаға шүкір деген бір рухани кешті өткізбеспе деген сондай бір ой келді. Үлкен қажылықтың алдында 99-ші сапарым болды. Сонымен 3-ші тамызда үлкен қажылыққа жол жүрдік. Сол кезде менің енді 100-ші сапарым болды. Енді 100 сапар деп бұлай жария қылғымда келмеді, бірақ бір жағынан көкейімде тұрды. Алла мені 100 рет шақырды. Қалай Алла мені 100 рет шақырған кезде бір Аллаға шүкір деген бір қуанышпен атап өтпеске деген. Сол мына Арафада тұрған кезімізде Арафаға келе жатырмыз, ләббайканы айтып, сол кезде Алладан шын жүрегімен сұрадым, «Я Раббым Алла, мың тоба өзіңе, мың шүкір, 100 рет мені шақырдың». Енді осының белгісі ретінде, осының, егер 100 сапарымда, 100 Мекке Мәдинаға келген сапарымда қабыл болған болса, соның белгісі ретінде, соның қабыл болған белгісі ретінде маған бір құдіретінді көрсетші дедім. Шын жүрегімен осылай дұға қылдым. Арафада тұрмыз. Арафат енді өздеріңіз білесіздер ғой. Қажылық ол Арафат деп аталған. Егер қажы Арафаға келмесе, Арафа күні Арафада тұрмаса, онда ол қажылық болып саналмайды. Бесін намазының уақыты кірген кезде уақфул Арафат дейді. Арафаның уақыты сол кезде басталынады. Ақшам намазына шейін. Сол уақытта қажылардың бәрі екінді мен бесін намазын бірге оқиды. Қалған уақыттың барлығында дұға тілекте болады. Енді бұл Арафа күні Алланың құзырындағы ең ұлық күн. Дұға тілек қабыл болатын күн. Сол Арафада бесін мен екінді намазын қажыларымызбен бірге оқыдып, сосын Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы миссиясы бір орында жиналамыз. Сол жерде бір мезет, бір дұға деген сондай бір акция бар. Барлық фирма басшылары келсін, сол жерде еліміз үшін, халқымыз үшін дұға қыламыз деп шақырған. Сосын имамға қалдырып қажыларымызды. Содан кейін мен сол жаңа дұғаға қатысуға бардым. Барсам дұға Әбдіғафар ағамыз Сарыағаштағы медресенің директоры, ол кісі дұғаны бастап кеткен екен. Жарты сағаттан артық дұға қылды. Енді сондай бір керемет дұға, жүрекке тиетін әсерлі дұға жыламаған жұрт қалмады. Басқа да діни басқарма өкілдері дұға қылды. Сол дұғадан қайтып келе жатырмыз. Күн ыстық, 47 градус. Аспанда шөкімдей бұлт та жоқ. Өзіміздің қажылар жатқан палаткаға жеткенше, жаңа енді біз ихрамдамыз ғой, басымыз жабуға болмайды, бірақ күн тесіп баратыр. Палаткаға жеткенше күнге күйіп келдік.
Сосын палаттың ішіне кіргеннен кейін қажыларға айтып отырым. Құрметті қажылар, сіздер Алланың қонағысыздар. Қазір қараңыздаршы дедім. Күн ыстық. Сіздер шын жүрекпен Алладан сұраңыздар. Алла қаласа бұлтты жібереді. Күнді көлегейлік қойды. Күн қапырық болып кетті, және сұрасаңыздар, Алла сіздерге жаңбыр жібереді. Неге? Өйткеніміз қасиетті Арафа күні, Арафада тұрмыз. Біз Алланың қонағымыз. Сондықтан Алла Тағала біздің барлық тілектеріміз қабыл етеді деп. Осы мағынада уағыз айтып тұрғам, 5 минуттан кейін осы уағызыма жауап келді. Бір кезде дала түнеріп кеткендей болды, бір кезде сытырлап, жаңбыр жауа бастады. Сол кезде мына есік жақта тұрған қажы апаларымыз жаңбыр, жаңбыр деп. Сол кезде бәріміз сыртқа шықтық. Алланың құдіреті. Жаңбыр жарты сағат бойы толассыз жауды. Енді мынау әрбір жаңбыр тамшысымен бірге періштелер түседі дейді. Ол жаңбыр тілектің қабыл болған белгісі. Сол кезде енді жыламаған қажы қалмады, өйткені Алла біздің тілегімізді қабыл етті. Біздің көз жасымыз жаңбыр тамшыларымен жуылып атты. Жарты сағаттан астық барлық қажылар Аллаға шүкір қылып, дұға қылып тілек тілеумен болдық. Сол Алладан бір тілектің қабыл болған белгісін көрсетші деп сұраған едім. Міне Алла жаңбыр жіберді. Мынау менің бұл Арафада 22-ші мәрте тұруым екен. Осы 22 мәрте тұруымда Арафада жаңбыр жауғанын ол еш көрген емеспін. Сол Қағбада тәуап қылып жүргенде жаңбыр жауғанды көрдік. Минада тұрғанда жаңбыр жауғанды көрдік. Бірақ Арафатта сол 22 мәрте тұруым, соның ішін сол 22 мәрте тұрғанда бірінші рет осы сапарымда Алланың нұры жауғанын Арафатта көрдім. Содан кейін Аллаға мың тоба мың шүкір қылдым. Келгеннен кейін шейхтарға хабарласып, осылай Алла мені 100 рет шақырды. Осындай Аллаға шүкір деген той жасамақшымын. Сіздер де келіңіздер деп, Меккеден, Мысырдан, мына үшінші қасиеттің Әл-Ақса мешітінен осы үш жерден арнайы шейхтарымызды шақырттық. Олардың барлығы шақырдымызды қабыл етті. Сонымен мәуліт айы деп белгіледік. Пайғамбарымыз дүниеге келген айда осы Аллаға шүкір деген тойды сол осы 2-ші қарашаға деп белгіледік. 21-ші қазан күні Алланың маған берген тағы да бір сыйы болды. Аллаға шүкір 5 ұлым бар, әйелімнің аяғы ауыр болатын. 6-ші қыз бала дүниеге келді. Бауы берік болсын аға. Әмен. Атын Саида Фердаус деп қойдық та қызымыздың атын. Сосын Аллаға шүкір тойына дайындалып отқанбыз. Аллаға шүкір және шүкір деп сонымен осы қуанышымыздың атын осылай атадық. Бас аяғы қанша қонақ болды аға? Сырттан келгендер бар, жаңа айтып отырсыз, Мысырдан келгендер бар. Өзіміздің Қазақстаннан белгілі тұлғалардан кімдер болды? Діни басқармадан келді ме азаматтар? Мынау дінге қызмет етіп отқан азаматтардың барлығын шақырдық. Өзім танитын, өзім білетін. Өйткені бұл жаңағы той қуаныш, шынында да ерекше қуаныш. Өздеріңіз білесіздер, Рәтбек қажы атамыз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жаңағы іргетасын қалаған алғашқы мүфтиіміз. Ол кісі мына Исік қаласындағы мешітте бас имам. Шақыру билетімді алып сол кісінің алдына арнайы бардым. Енді біз баяғыда 94-ші жылы оқуға Египетке аттанғанымызда осы Рәтбек қажының ықпалы көп болған. Осы кісі себепші болып бізді діни оқуға Египетке жіберген болатын. Сондықтан алғашқы ұстазымыз болғандықтан ол кісіге бірінші болып хабарластым. Мешітке кел деді. Сонымен шақыру билетімді апарып тұрмын. Ол кісі риза болды. Сосын айтты, осы 100 барғанды қалай дәлелдейсің деді. Сосын айттым, хазірет дедім. Мен 2001 жылдан бері барлық сапарымды жазып келе жатырмын. Енді 99 жылы үйлендім. 2001 жылға шейін квартирант болып жүрдік. Әр үйді аралап, одан кейін Алла Тағала 2001 жылы екі бөлмелі үйге қолымызды жеткізді. Сол үй алған күні бір айдан кейін Нұр Ислам деген үлкен ұлым дүниеге келді. 2-3 айдан кейін компьютерге қолымыз жетті. Сөйтіп айтып жатырмын. Сол кезде мен бір файлды Нұр Ислам деп баламның атымен ашқан болатын. Сосын папа мынандай күні қажылыққа кетті, мынандай күні оралды деп өзім жазып келе жатқан. Сол жазуды әлі күнге шейін жазып келе жатырмын. Сол жазу болмаса мен нешінші сапар екенімді білмес едім. Мына пайғамбардың хадисі бар, әкмилен илма бил китаба дейді. Ілімді
жазумен толықтыр дейді. Шынында да жазған нәрсе ол қала береді. Сонда мен айттым, Хазірет дедім, менде бірінші сапарымнан басы, жүзінші сапарым, қай күні бардым, қай күні келдім, менде барлығы жазылып тұр дедім. Сол кезде Рәтбек қажатамыз риза болып, мына той ерекше той онда деді. Мынаған мен міндетті түрде келемін деді. Мен бұрын естімеппін. Мынандай тойдың бұрын соңды болған мен естіген емеспін деді. Бірақ ешкім естімеді ау аға соңында. Міндетті түрде келемін деді. Рәтбек қажатамыз білесіз ғой енді, ғұлама, ғалым кісі. Егер ол шариғатқа қайшы келетін той болса, ол бірден айтар еді, мынауың болмайды деп. Одан кейін Әбсаттар қажы атамыздың алдына барды. Ол енді ол кісі екінші мүфти, ол кісі де біздің ұстазымыз, ғылыми жетекшіміз. Ол кісі де бірден келемін деді. Мына Мұрат Жүрінов ағамызды білесіздер, бір жағынан қажы ол кісі де, мына ғылым академиясының президенті. Ол кісінің де алдына бардым. Енді ол кісі ғылым академиясының президенті, ғұлама, ғалым кісі, академик ағамыз. Ол кісі де бірден келемін деді. Сосын Меккедегі пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам 44-ші ұрпағы Шейх Турки әш-Шариф. Ол мына Сауд Арабиясындағы Мекке қаласын туып өскен ресми ұрпақ. Ол кісіге айтқан кезімде ол кісі тіпті риза болды. Міндетті түрде келемін деді. Енді ол кісілердің уақыттары жоқ, бірақ мынандай қуанышқа мен міндетті түрде келемін деді. Мына Египеттегі Әл-Асхар университетін білесіздер. Соның деканы доктор Ато Ас-Симбати деген, менің мына бір жанына PhD докторантымын, соның менің ғылыми жетекшім шетелдік. Ол кісіге арабша жазып шақыру қағазын жібердім осы тойдың. Сонда ол кісінің жанында мына Сержан деген біздің қазақтың студенті көмекші болып жүреді, өзі магистратурада оқып жатыр. Сол Сержан кейін маған айтады, аға дейді, сізден SMS келді дейді WhatsApp-қа, доктор Атоға. Сол кезде ол 5-6 докторлармен отырған дейді. SMS-ті оқыды да анау докторларға айтып жатыр дейді, менің шәкіртім бар Қазақстанда. 100 рет Меккеге барып, 100 рет пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның қабірін зиярат етіп келіп отыр. Енді мені тойға шақырып отыр. Уақытым жоқ, бірақ бір күн болса да мен ол қуанышқа қатынасамын деп айтты дейді. Сосын Әл-Ақса мешітін білесіздер, исламдағы 3-ші қасиетті орын, Палестина өлкесіндегі. Сонда Шейх Омар Әл-Кисвани деген өзіміздің досымыз бар, Әл-Ақса мешітінің директоры. Шейх Наджих деген бұрынғы директор бар. Шейх Мәзин деген сол жерде 40 жыл имамдық еткен Әл-Ақса мешітінде. Қазір мынау пайғамбар ұрпағы қауымдастың президенті Палестина өлкесі бойынша. Сол кісілерге де шақыру жібердім. Шейх Наджихтің ол кісі келмекші болып еді. Әкесінің інісінің баласы қайтыс болып бара алмайтын болды. Шейх Омар ол кісіні Пакистанға шақырып қойыпты сол датаға. Ол кісі де келе алмаймын, әттен келер едім деп өзгертуге тырысамын деді, бірақ алдын ала шақырылып қойған нәрсе өзгеруге келмеді. Сосын ол кісілер өз орталарынан осы Шейх Мәзин деген пайғамбарымыздың ұрпағын жіберді. Міне осы сияқты шейхтар Аллаға шүкір тойымызға, қуанышымызға ортақ болып келді. Сіздің аға жаңағы жасаған тойыңыздың видеолары, әлеуметтік желілерде фотолары кәдімгі біраз талқыға түсіп жатыр аға. Осылай танылып кетемін деп ойлаған жоқсыз ба аға? Сізде ой болды ма осындай бір хайп жасау? Енді мынау ислам шариғатында амалды құртатын бір нәрсе бар. Оны араб тілінде рия дейді. Ол мақтаншақтық. Ол қанша амал істесеңіз, егер жүрегіңізде мақтаншақтық болатын болса, ол амалыңыздың бәрі жойылып кетеді. Сондықтан да пайғамбарымыз мақтаншақтығын сақтаңыздар деген. Мен енді өз басым осы мақтаншақтықтан сақтанып жүруге тырысам. Мысалы мен ол өз қажыларымыздың мысалы 90% өзіміздің қажылар. Мекке, Мәдинаға біздің көк туымыздың астында барған. Қалған 10% дос, жора, жолдас, туыс туғандар. Енді ол әлеуметтік жүйеге түсіп кетеді деген ондай менде тіпті де болғанда жоқ, шынын айтайын. Өз қажыларымыздың ортасында атап өтеміз. Ондай бүкіл әлеуметтік жүйеге таралып кетеді, сондай жаңа пікір таласқа тудыратын нәрсе болады деп үш ұйықтасамыз да түсімізге кірген жоқ. Өйткені ол мақтаншақтықтан шынында да Құдай өзі сақтасын. Біз енді бұл тойды енді шейхтар келіп жатқаннан кейін, қасиеті үш жерден келіп жатқаннан кейін біз енді ойладық, өзіміздің қазақшылығымызды көрсетейік, қазақтың батыр болғандарын, ер жүрек болғандарын.
бұлай рухани құндылығымызды көрсетейік деп, енді сол той өткізетін кісілермен ақылдасып отырып, жаңа батыр қонақтарымыз, батырлармыздан алып шайық, яғни Құран құстарымен алып шайық, таза иттерін көрсетсін, қазақтың жаңа шын батыр екенін көрсін деп, сондай ниетпен біз осы тойымызды жасадық. Бірақ Аллаға шүкір, енді қонақтарымыздың бәрі риза, әлі күнге шейін риза. Ал енді әлеуметтік желіге түсіп кеткеннен кейін жұрт әртүрлі пікір айтып атады. Бұл неге 100 рет барады, 1 рет бар, 99 адамды үйтпей ма, бүйтпей ма, сүйтпей ма. Енді ол, мысалы бір ақшасы көп, шіріген бай болсам, ол сөзді айтса болар еді деймін. Бірақ Алла Тағала маған мені бұны, маған осындай сауапты сапарды менің жұмысым қылып қойған. Мен адамдарды алып барам, түсіндірем, көрсетем, үйретем, сол адамдарды алып келем, өзім бірге қажылық жасайым, өзім бірге омыр жасайым. Алла Тағаланы сонда маған беріп қойғаны бір қажылықпен ғана емес, Алла Тағала маған қажылық жасауды нәсіп етеді, және адамдарға қажылықты да үйретуді де нәсіп етеді. Сондықтан да қажылықтан жұрт бір сауап алып атса, иншалла мен одан екіше сауап алып жатырмын деп ойлаймын, өйткені мен өзім жаңа қажылық өтейім, және адамдарға үйретемін, көрсетемін, түсінбегендерін айтам. Енді мынау қағба, ол енді Алланың ең алғашқы жер бетінде салынған үйі ғой, Бәйтулла деп аталады. Шынында да мен ең бірінші 96 жылы барған кезде қағбаны қалай көрдім, 100-ші мәрте барсам да солай көрдім. Бір сөзге айтқанда қалай айтсам болады, мен қағбаға ғашықпын. Жақсы аға, жаңа айтып атсыз, әлеуметтік желіде таралып кеткеннен кейін сіздің адресіңізге біраз жақсы да пікірлер айтып жатыр, сондай ақ кері қар пікірлер де айтылып жатыр. Көңіліңізге келді ме аға? Ренжіген тұстарыңыз болды ма осы кезде? Болмаса отбасыңызда азаматтар? Енді той біткен ертеңінде біз шейхтарды алдық та Қызылордаға ұшып кеттік. Екі күн сол Қызылордада біздің қажыларымыз күтіп алды, сол шейхтарымыз қонақ қылды. Екі күн мен шейхтардың жанында енді тілмаш болып жүрдім ғой. Бір әлеуметтік жеге қарайтында ондай да уақытым ештеңемде болған жоқ. Екі күннен кейін оралдық, шейхтарды шығарып салдық. Сүйсем жұлдыз болып кеттің. Содан кейін барып енді қарап жатырмыз. Иә. Бірақ енді мен көп нәрсе, мен мына әлеуметтік жеге нәрселерге көп отырмаймын, көп қарамаймын да, уақытым да жоқ. Сол жаңағы өзіміздің қажылығымызды, жүрген тарихи жерлерімізді сол жаңағы Фейсбукке салып қана отырамыз анда-санда. А былай әр нәрсені оқып, бүйтіп отыратындай да уақытым жоқ. Енді көп адамдар әртүрлі пікір айтып жатыр. Енді ол пікір бір жағынан ол мені танитын адамдар болса, олай айтпас еді. Көбісі мен танымайды. Танымағаннан кейін әр адам өзі әртүрлі пікірді айта береді. Енді сондықтан да мен сол сіздерге осы үшін келіп отырмын. Өзімді айтайын, жұмысым осындай Меккеге барып, апару, алып келуді Алла Тағала маған осындай міндетті беріп қойған. Пайғамбарымыздың хадисі бар: «Әддәлу аләл хайр кафаиль» дейді. Жақсы іске жол көрсеткен адам соны орындағанмен тең дейді. Мен ол жақсы іске жол көрсетіп қойып отқан жоқпын. Мен сол жақсы іске жол көрсетіп, және соларды адамдарды апарып, адамдарды алып келіп, өзім де сол жақсылықтың ішінде жүрмін. Сондықтан да Алла мені 100 рет шақырды. Сол 100 рет шақырған неге Аллаға шүкір деп атап өтпеске деп, осылай Аллаға шүкір, және кішкентайлы қызды болғандықтан және шүкір деп, міне Аллаға шүкір қажыларымыздың ортасында осылай Аллаға шүкір тойын атап өттік. Аға, енді тойға қатысты бір тағы бір 2-3 сұрақ болсын, содан кейін әңгімемізді әрмен қарай өрбітейік. Қолыңызда сұңғар ма? Сіздің бір фотоңыз күшті хит болып кетті қазір. Қолыңызда ол арабтарда өте бағалы құстан алады. Ол сұңғар сіздікі ме, болмаса біреуден жалға алдыңыз ба? Енді ол осы сұңғар ұстап шық, болмаса бүркіт ұстап шық деген идея сол бір күн қалған кезде. Осындай осылай шықсаң дұрыс болады, арабтардың алдында не болады деп бір күн қалғанда шешілді бұның барлығы. Оның енді сол сұңғарға да жаңағы батырларға да менің ешқандай қатысым жоқ. Соны өзі сондай бір топ бар, той ұйымдастыратын. Солардың өздерінің жаңағы сұңқарлары бар, өздерінің тұлпарлары бар дегендей. Тіпті маған ақалтекемен мініп шық деген. Аяғына не байлайды, қонақ үйдің рұқсат берсе болды. Аяғына жаңағы
қапшық байлап, жаңағы мұрамырға таймайтындай болып жаңағы. Ақал тәкемен шықсыз мәйт, жоқ, ақал тәкемен шықпай ақ қойын. Ол енді онда тіпті әлеуметтік жерін жарып жібереді екенбіз олай болатын болса. Мен айттым оны сұңқар деп отырсыз, сұңқарды ұстап шығайын қазаққа киіммен. Сол киімде сол кісілердің өздерінікі, барлығы да сол тойды ұйымдастыратын біздің қазақтың азаматтары екен. Шынында да мен ол жігіттерге риза болдым. Міне сөйтіп осы тойды, қуанышымызды осындай мақсатпен атап өттік. Бірақ енді мынау арабтан келген шейхтардың көздері сұңқарға түскен кезде бәрінің көздері жарқырап кетті. Неге? Өйткені сұңқар олардың жаңағы арабтың ұлттық рәмізі ғой, былайша айтқан кезде. Біз мысалы қазақ емес, ол домбыра дейміз ғой. Ал ол жақта араб емес сұңқар дейді. Араб емес сұңқар, иә, оларда, иә. Сұраған жоқ па сұңқарды сыйға тартыңыз? Болмаса сіз сырттан келген сыйлы меймандарға қандай сыйлық беріп шығарып салдыңыз? Біздің елден естелік болсын деп. Енді ол сырттан келген меймандарға әлбетте сыйлықтарымызды бердік. Қазақтың жаңағы қымбат-қымбат шапандарын кигіздік, қамшыларынан бердік деген сияқты. Берген сыйлықтарымыздың барлығы сондай қазақи өнерлер болды. Қолдан жасалған түйелердің мүсіні сияқты, домбыра да берілді ол кісілерге. Олар біздің жаңағы ұлттық дәстүрімізді дәріптейтін сондай нәрселерге ол кісілерді өздерді риза болып, әлі күнге шейін маған хабарласып тұр. Жаңа сұңқармен де ол кісілер суретке түсті, сұңқарында басынан сипады, құшақтады дегенде жаңағы өздерінің жаңағы нелері ғой енді. Сөйтіп осы тойымызды осындай бір біздер ризамыз, арабтарда, шейхта да риза болып кетті десек те болады. Жақсы, сіздер қонақтарға домбырасын бердіңіз, қазақы нақыштағы дүниелерді сыйға бердіңіз. Ал ол кісілер сізге тойыңызға қандай сый тартты? Бір есте қаларлықтай. Енді ол кісілердің маған құр өзінің келгендерінде өзі сыйлық еді. Өзінің келгендерді, батасын бергендеріне жетіп атыр. Бірақ бәрі құр қол келген жоқ, өздерінің енді сыйлықтарын сондай жаңағы арабтың андай қанжар сияқты алтын жалатылған нелері болады өздерінің ұлттық. Сондай сыйлықтарымен алып келді. Пайғамбарымыздың мөрі деп жаңағындай басылған деп күміске орнатылған шейх мәзин сондай бір керемет сыйлықтарын алып келді. Әр қайсы өзінің сыйлықтарын алып келді. Бірақ енді ол басты нәрсе менің тойыма. Олардың келгенін өзі бір абырой деңіз. Аллаға шүкір. Тойыңызға қанша қаржы кетті? Шығыныңыз қанша болды? Осындай дүркірет той жасауға. Ол біздің енді Нұр Қазақстан қаржылық компаниясы ғой ұйымдастырып отырған. Біз мынандай бір шамамен қаржы кетеді деп ойлағанбыз. Бірақ енді шынын айту керек, ондай қаржы кеткен жоқ. Өйткені кейбір қаржыларымыз біздің компанияға хабарласып, мысалы, мына нені мен көтерейін, мына шығынды мен мойныма алайын, мынаны мен мойныма алайын. Маған сонда кейін қарап отсам, көп бізден ондай ойлағандай көп қаржы кеткен жоқ. Барлығы сол қажыларымыздың ұйымдастыруымен сол тойымыздың барлығы осылайша өтті. Көп түкірсе көздеп, жан-жақтан таныстарыңыз, достарыңыз, иә? Жан-жақтан енді біздегі мына қажыларымыз көбінесе сауап сапарда жүрген қажылар ғой. Сосын бізде анау қажыларымыз бір жақ шер біздің қажыларымыз. Мейлі осыдан 10 жыл, 20 жыл алдын қажылық өтіп кеткен болса, әлі күнге шейін бізбен байланысты. Біз мынау Нұр Қазақстан қажылық компаниясы, өзіміздің тобымыз бар. Әлі күнге шейін сол қажылармен байланыста боламыз. Қажыларымыздың сол көпшілігі өздері компанияға нет. Мен ол қажылардың кім екенін де білмеймін. Мынаны мен мойныма аламын, мынаны мен мойныма аламын деп осылайша қажыларымыздың былайша демеушілігімен ақ өтті десек те болады осы тойымыз. Жақсы. Мұхамеджан Тазабек ағамыз сізден кейінгі қажылыққа барудан рекордтың иесі деп жатыр. Осыған не дейсіз? Ол кісі жылда барады ғой бірнеше мәрте. Енді Мұхамеджан бауырымызбен біз көбінесе сол Меккеде қажылықта жүрген кездерде жолығамыз. Енді бұл жерде енді бір нәрсені айтқым келеді. Бұл қажылық қайта-қайта бару бір рекордтық нәтиже көрсету емес. Қажылыққа тек Алла шақырған адам барады. Өзі үш шақыру бар. Біз бұны қажыларымызға жиналыс өткізгенде міндеттерді айтып тұрамыз. Бірінші Алланың шақыруы. Алла тағала кезінде Ибраһим пайғамбарға қағманы салғаннан кейін бүкіл әлемдегі халықты қажылыққа шақыр деді. Сол кезде Ибраһим пайғамбарымыз айтты: «Я Раббым Аллах, мына Мекке халқын шақыр десең, даусым жетеді.
А бүкіл әлемге менің дауысым жетпейді ғой деді. Сол кезде Алла Тағала айтты: "Ей Ибрахим, шақырту сенен, естірту менен" деді. Сол кезде Ибрахим пайғамбар төрт тарапқа барып: "Келіңдер, Алланың үйі мына Бәйтуллана зиярат етіп, тауап қылып, қажылық орындаңдар" деді. Сол дауысты Алла Тағала сол кезде барлық халықтың құлағына жеткізді. Тіпті ананың ішінде жатқан әл дүние келмен шақалақтарға шейін жеткізді. Ана жатырында жатқан. Мына қияметке шейін барлық адамдардың рухтары тұр, сол рухтарға шейін жеткізді. Сол кезде ләббәйк аллаһумма ләббәйк деп жауап берген рухтарға ғана Алла Тағала қажылыққа келуді нәсіп етті. Ал жауап бермегендерге нәсіп болмады. Кейбір рухтар бірнеше мәрте айтты. Қанша рет айтты, Алла Тағала сонша рет осы қасиет жерді зиярат етуге нәсіп етті. Екінші, бұл енді Алланың шақыру байларды шақырды. Өйткені Құранда мәнистатуға илейхи сәбилен дейді. Қажылық кімге парыз? Қаражаты бар адамға парыз. Қаражат жоқ адамға парыз емес. Ертең қиямет күні қаражаты бар адамнан Алла Тағала сұрайды, неге қажылық өтемедің деп. Кедей адамнан сұрамайды, қаражат жоқ, сен неге өтемедің деп. Өйткені оған парыз емес. Кедей адам жұмаға барса, сол қажылық өтегеннің сауабын табады. А бай адам жұмаға қайта-қайта барса таба алмайды. Қашан? Өмірінде бір рет қасиетті Меккеге барып қажылығын өтеу керек. Сондықтан қажылық парыз бай адамдарға. Екінші шақыру бар, ол енді Мұхаммед алейхиссаламның шақыруы дейді. Ол бірақ бай адамдар емес. Бірақ жүрегі мешітке байланған сондай бір адамдар болады. Бес уақыт намазын үзбей оқитын, бірақ қажылыққа қаражат жетпейді, Алладан сұрайды. Сол бір бизнесменнің Алла жүрегіне салып қояды. Әлгі бизнесмен өзінен өзі келіп, әлі адамға жолығып, "Біз сіздің жолыңызды көтерейік ақсақал, қажылыққа барып келіңіз, біз үшін дұға қып келіңіз" деп. Ондай да баратын адамдар бар. Оны пайғамбарымыздың шақыруы дейді. Енді үшінші шақыру бар. Алла Тағала ол шақырудан бізді қылмасын. Ол ләғнет шайтанның шақыруы. Шайтан да қажылық өте деп шақырады. Не үшін? Басқа адамдардың қажылығын бұзу үшін. Енді шайтанның шақыруымен барған адам ол намаз бе, немен шарбасы жоқ. Оның барған адамның міндеті қасында қажылардың қажылығын бұзу. Жұрт намазға асығып барса, "Тоқта, ана жерден бір көйлек көрдім, болмаса басқа нәрсе көрдім" базарға тартып атады. Осындай үш шақыру болады. Алла Тағала бізді екі шақырудан, үшінші шақырудан қылмасын. Сондықтан да ол қаражаты бар адам бара береді деген сөз емес. Қаражат жоқ адамда бара беруі мүмкін Алланың шақыруымен. Сондықтан да бұл қажылық тек Алланың ғана шақыруымен баратын құлшылық. Түсінікті аға, өз қаражатыңызға қанша азаматты қажылыққа алып бардыңыз? Енді осы уақытқа шейін қанша адамды апарды деп айтатын болсам, ол енді мақтаншылық болып кетеді. Аллаға шүкір, біздің арқамызда қажыға барып жүрген адамдар көп, танымал адамдар да көп, әлі күнге шейін рахметін айтып отқан адамдар да бар, жүректер мешітке байланған адамдар да бар. Қарапайым азаматтар. Қарапайым азаматтар да көпшілігі. Енді байларды апара алмайсыз ғой. Мысалы қарапайым адамдар. Ниеті бар, бірақ қаражаты жоқ азамат. Қаражаты жоқ. Біз мына әр қажылық кезінде енді берілген квотаға қарап отырып, мысалы көбірек квота алсақ, 10 шақты адамға шейін апарамыз. Азырақ квота алатын болсақ, жаңағыдай мұқтаж 4 адамды апарамыз. Әр сапарымызда осы бізбен бірге тегін барып жатқан адамдарда Аллаға шүкір баршылық. Енді анау барды, мынау бар деп айтатын болсам, шынында да ол қажылықтың сауабы кетіп қалады. Жақсы аға, бір сайттан оқыдым. Шариғатта қажылыққа баруға шектеу қойылмайды, бірақ құлшылықтың қанша рет жасалғанын жалпақ жұртқа жариялауға тыйым салынады деп біздің діни агенттік өкілдері осындай пікір білдіріпті сіздің тойға қатысты. Сіздің жауабыңыз жалпы діни басқармадан сізге өкілдерден шығып, болмаса бір ескерту жасалды ма, болмаса бір қандай да бір осы мәселеге қатысты пікірін алмасып көрдіңіздер ме? Енді біз бұл тойдың уақытын белгілегеннен кейін осы уақытқа шейін қазір төрт мүфти ғой. Бізде төртінші мүфти мына Серік Байғажы Ораз қазір. Оның алдында Ержан бауырымыз болды. Оның алдында Әпсаттар ағамыз, ең бірінші Ратбек қажы. Осы төрт мүфтидің қазіреттердің төртеуіне де мен шақыруымды жібердім. Төртеуінде тойға шақырдым. Одан кейін жаңа діни басқарма өкілдерінің барлығында тойға шақырдық. Өйткені неге? Біз қажылықта біргеміз ғой бәріміз. Танисыздар, араласамыз. Барлығында тойға шақыру жібердік. Барлығында тойға шақырдық. Мысалы, діни басқарма тарапынан болсын, басқа тараптан болсын, мынауың дұрыс емес деп маған ешкім сөз айтқан жоқ. Бірақ мен бұны осы тойға 98-ші сапарымда мына фәтуа бөлімі меңгерушісі Шейх Сансызбай досымыз сол Меккеде жолықтық. Ол мына бір ғылыми неге конференцияға келіпті.
Сол кезде бірге тәуап қып жүрміз. Сол кезде мен айтым, Шейх Сансызбай, сіз енді фәтуа бөлім меңгерушісіз. Фәтуаны біз сізден сұраймыз. Аллаға шүкір, мынау менің 98-ші сапарым дедім. Енді қажылықтың алдында бірге кетуі мүмкін, ол 99 болады. Үлкен қажылықта Құдай қаласа 100-ші сапар болады. Енді мен бұлай мақтанғым келіп тұрған жоқ. Мақтан менің жүрегімде жоқ. Бірақ Алла мені 100 рет шақырғаннан кейін қалай енді мен бір Аллаға шүкір деп бір шүкіршілік жасамаймын? Егер сіз «Я болады» десеңіз, онда жасайын. Жоқ, ол шариғатқа қайшы болмайды десеңіз, онда мен жасамай-ақ қояйын деп сұрадым, қағбада жүріп. Сонда Шейх Сансызбай енді оқыған білімді азамат, енді имам ағзамның қанша рет барғанын білесің ғой деді. Имам ағзам рахимахуллах өмір баянында 40 рет деп жазылған, 50 рет деп жазылған да бар, 60 рет деп жазылған жері де бар, қажылық өтеді деп. Білемін дедім. Мысалы сол имам ағзам дейді, сондай кісілер, ол енді біреуге айтпаса жұрт қайдан біледі оның нешінші қажылығын екен деп. Сонда мен де ойланып қалдым, бірақ енді бұл 100 рет деп бір жұрттың бәріне жар салу ойымда болған жоқ. Сол өзіміздің қажыларымыздың ортасында негізінде мына құлшылықты айтуға болмайды негізі. Бірақ енді 100 рет шақырып тұрғаннан кейін неге мен Аллаға осылай шүкір деп, неге мен бүкіл қажыларымды жинап осылай Аллаға шүкір рухани кешін шейхтарымыз шақырып өткізбейміз деген ойға келдік. Сосын мына бір жағынан мынау қажылық пайғамбарымыздың хадисінде келеді, қажыны көрсен батасын ал дейді. Өйткені оның батасы 4 айға шейін қабыл дейді. Мен бұл хадисті бір өзбек ағайыннан естігем. Сосын ойладым, өзбек ағайындарда бір дәлелсіз сөйлей береді ма? Ондай хадис бұрын естімеген болатын. Жақында сол хадисті таптым. Шынында да осы мағынада хадис бар екен. Қажының батасын алып қал, өйткені оның 4 айға шейін тілегі қабыл дейді. Сон 4 айға шейін тілек қабыл деген осы Рабиғул әуел айына шейін. Пайғамбарымыздың мәуліттіне шейін келеді. Сондықтан да біз бұны мәуліттің алдында бүкіл қажыларымыз шақырып, осы тойды осы уақытқа деп белгіледік. Сондықтан да енді бұл шариғатқа сай болатын болса, онда өзіңіз ойлаңыз, анандай шейхтар келе ме? Мысалы Әл-Асқар университетінің деканы келе ме? Тіпті Нұр Мүбарак университетінің деканы Шейх Мұхаммед Әл-Джинди, ол кісі ондай той томалаққа бармайды. Бірақ 100 рет қажылық, 100 рет сапар дегеннен кейін келді. Мысалы ондай кісілер келмеседі. Екіс мүфтилер де келмеседі. Сонда сізге қатысты, осы тойыңызға қатысты пікір білдіргендердің айтқаны негізсіз деп санайсыз ба? Енді оны егер менің жүрегімде мақтаныш болатынбыз, мақтаныш үшін жасаған болсам, онда келісер едім. Мақтаныш үшін жасаған болсам, онда келісер едім. Бірақ менің жүрегімде айтып отырмын ғой, ондай мақтаныш болған жоқ. Егер мақтаныш болатын болса, онда кетті бүкіл қажылықтың сауабы да бәрі де кетті. Бірақ бір нәрсені білем, тіпті бір рет қажылыққа барған адам өмір бойы Аллаға шүкір қылып өтеді. Ал енді 100 рет шақырғаннан кейін неге шүкір қылып өтпеске? Сол үшін осындай мақсатта, бірақ сол шүкір тойын жасағаннан кейін шынында да мойнымнан бір үлкен жүк түскендей болды. Шынында да бүкіл халықтың батасын алып, шынында да бір Аллаға деген мойнымнан бір үлкен ауыр жүк түскендей сезімде болдым. Түсінікті. Қажеке, енді айтып беріңізші, тойыңызды жасадыңыз, шүкіршілік тойын. Алдағы уақытта осы 100 сапарыңыз жөнінде кітап жазу ойыңызда бар ма жалпы? Енді мен мына жүрген жерінің бәрінде зерттеп жүрем. Мекке Мәдинаға Аллаға шүкір қанша рет шақырдым, Қағбаны көзімен көрдім, ішіне де кіріп көрдім. Мекке қаласының тарихы деген еңбек жаздым. Мәдина қаласының тарихы деген еңбек жаздым. Әл-Ақсаға да Аллаға шүкір 69 рет мәрте Әл-Ақса мешітін зиярат еттім. Әл-Ақсаны қол көзбен көріп, қолмен ұстаған Әл-Ақса мешітінің тарихын еңбек жаздым. Осылай ізденіп жүрем. Енді біз мынау 100 сапар деген бір кітап шығарайық деп ой болған. Бірақ мына тойдың арасы жақындап қалды да, сонымен үлгірмедік, оны кейінгіге қалдырдық. Алла нәсіп етсе, осы тойға келген қажыларымыздың пікірлері бар, шейхтардың айтқан сөздері бар, соның бәрін шығарып отырып бір жаңағы кітап шығарамыз болашақта. Жалпы жоспарда бар, иә? Ол бар, иә. 100 сапар. 100 сапар деп енді өзімнің барғанымды, Алла шақырғанын. Енді негізі шын мәнін айту керек, осы мен дінге түсуім еді, осы қасиетті Мекке себеп болған. Сол
түс көру арқылы мен осы дінге келдім. Енді түсінікті болу үшін... Иә, оны оқыдық аға. Онда айтып өтуіме болар еді. Бірақ енді оқыдыңыздар, сол түс арқылы ең сонда Алла Тағала мені осы дін жолына түсірді. Сол түс 4 жылдан кейін қасиетті Меккеге барған кезде орындалды. Міне, Аллаға шүкір, сол түстен басталып еді. Міне, Аллаға шүкір, міне мен қасиетті Меккені Алла маған 100 рет нәсіп етті. Сол үшін Аллаға шүкір болдым. Жақсы аға, Сұңқар мен фотоңыз өте жақсы шықты. Әлеуметтік желілердің барлығында сол фотоңыз. Және аваңыздан байқақпағаным, крокодилмен түскен суретіңіз бар екен. Бұл қай жерде, қандай жағдайда болмаса өзіңіздің крокодиліңіз ба? Енді мынау пайғамбарымыз хадисінде саяхатқа шығыңдар дейді. Саяхатқа шығудың шынында да бір екі жақсылық болады екен. Саяхатқа шыққан адамның өмір жасы ұзақ болады екен, ырыздық несібесі көбейеді екен. Енді Мекке, Мәдина, Әл-Ақса, тіпті Үндістанға шейін біз қажыларымызды апарамыз. Қазір енді мына круиздік сапар деген бір жылдай уақыт болып қалды. Сол сапарларға шығып тұрамыз. Бір сапарымызда 3-4 мемлекетті аралаймыз. Енді жақын тағы да Алла нәсіп етсе мына қажыларымызбен круиздік сапарға кетіп бара жатырмыз. Енді ол сапарымызда 15 күннің ішінде 7 мемлекет аралаймыз. Араб әмірлігі, Оман Сұлтанаттығы, Шри-Ланка, Индия, Таиланд, Малайзия, Сингапур. Осы 7 мемлекет арайтын сапарға да және кетіп бара жатырмыз. Бір жағынан енді сапарға шыққан жақсы. Сосын біздің қажыларымыз бізбен бірге шыққанды қалайды. Өйткені біздің сапарымыз әрқашан діни. Жүрген жерімізде уағыз айтып отырамыз, бірге намаз оқимыз, бір жағынан ел жер аралап көреміз, бірақ бір жағынан рухани, яғни иманымызды күшейтіп беретін сапар. Сондай сапарлардың бірінде түскен ол сурет. Бірақ енді ол суреттің енді менің өміріме неме қатысы жоқ. Бірақ енді мен сол крокодил болсын, жол барыс болсын, сондай нәрселерді көріп тұрған кезде кім ұстай алады дейді. Мен сол кезде бірінші шығам. Жол барысында арқасынан сипалап көрдім. Крокодилдің де үстіне мініп көрдім, пілдің де үстіне мініп көрдім. Енді бір жағынан енді өзім хоббиім, сондай нәрселерді жақсы көремін. Енді бірақ бұның енді біздің қажылығымызға қатысы жоқ. Жақсы. Неше әйеліңіз бар аға? Аллаға шүкір, ресми бір әйелім бар. Бейресми? Бейресми деген болмайды ғой енді. Неге? Қазір көп адамдар да бар бейресми. Енді ол енді бейресми деген сөз дұрыс емес. Мысалы қазір менің қажыларым көбінесе енді бізден сұрайды ғой. Екінші әйел алсам, пайғамбардың сүннеті ғой, үшінші әйел алсам. Сосын мен қажыларға қарап айтамын, мен жастарына қараймын. 50-ден асып кеткен, 60-қа келіп қалған. Сосын айтамын, қажеке деймін. Сіз бұндай жаста керек емес. Қазір сіздің жасыңыз. Немереңізді сүйіп отыратын уақытыңыз. Ол немереңізбен жағаласып, екінші әйел алып қайтесіз. Сіз бұның бәрін балаңыз үйленбей тұрған кезде сол кезде істеп қалуыңыз керек еді. 30 жаста, 40 жаста істеп қалуыңыз керек еді. Ал қазір 60-қа келгеннен кейін ол немереңіз сүйіп отыратын уақытта қайтесіз. Тағы да әйелің үстінен әйел алып, ол немереңіз бен балаларыңызды жасты балаңыз сүйіп отырып, сіз ол уақыттан өтіп кеттіңіз деп қажыларымызға осылай айтамыз. Енді біз қазір сіз аға енді түріңізге қарасам жассыз. 60-қа 50-ге келген жоқсыз. Нағыз міне бабында тұрсыз. Ойыңызда жоқ па? Жоқ, енді біз енді діни адамбыз ғой. Енді қазір әйел үстіне әйел ала беру деген мен қазір шынымды айтып, ойымда да жоқ, болмайтын да шығар иншалла. Болып кетсе бірақ қарсы емессіз, құдай қаласа. Жаңа өзіңіз сұхбат барысында айттыңыз ғой, осындай хадистен оқыдым. Қажыны көрсең, батасын алып қал деп. Енді осы мүмкіндікті біз жібермей, әуімен деп алақан жайып өзіңізден бір бата сұрағымыз келеді, осы сұхбаттың соңғы бір түйіні болсын. Әмин. Иә, пайғамбарымыз солай айтқан, қажыны көрсең батасын алып қал деген. Және бір хадисте келеді, Әбу Хурайра радиаллаһу анху риуаят еткен хадисте келеді, қажының күнәсі кешірілген деген. Сондықтан да оның тілегі қабыл деген. Сондықтан біз әлі Рабиғул әуел айында тұрмыз, иншалла. Қажылықтан келгенімізге әлі 4 ай болған жоқ. Сондықтан да мынау сіздерге
батамды берейін. Шын жүрегімен бисмиллахи рахмани рахим. Аллахума солли аля сайидина Мухаммадин ва аля али Мухаммадин ва саллим. Я Раббым Аллах, осы мына бауырларымыздың отбасыларына амандық бер. Дендеріне саулық бер. Істеріне береке бер. Ойлаған арман мақсаттарына жеткізіп. Я Раббым Аллах, осы маған қасиетті жерге 100 баруды нәсіп етін. Бұл кісілерге де 100 рет Мекке Мәдинаны зиярат қылу нәсіп еткесін. Әмин. Аллах. Айтқаныңыз келсін аға. Өзіңізге де бар жақсылық тілейміз. Отбасыңызға тек жақсылық. Құдайға құлшылық қылған сапарларыңыздың саны 100-ден де аса берсін дегіміз келеді. Жақсы күндерді жолыққаншаға. Бүгін бізде қонақта болған Мекке Мәдинеге 100 мәрте қажылық жасап, бүгінгі таңда рекордтық деңгейге жеткен Амангелді ағамыз Иран Қайыбұлы. Келесі кездескенше аман болайық.